Тайлақ жанда үйленді. Бұл кез келген ананың арманы ғой. Енді менің өмірімде ене деп аталатын тармақ басталады. Қиын болатын сияқты. Бірақ ең қуаныштысы, отбасымыз үлкейіп жатыр. Енді бұл үйде топырлап шулаған, айқайлап ойнаған сәбилердің күлкісі естілетін болды. Ой, мал немене жұрт тұр. Зың. Фу. Фа. Ей, үйге балаң мен келінің келе жатыр. Сені отырсың мынау. Бар, кеңіп келсейш. Дайындалмайсың ба? Мен дайындалып жатқан жоқтың ба, со бала келет деп. Ей, үйге келінің тойдан кейін бірінші рет келе жатыр. Сен де осындай олпы-солпы жаман киіммен қарсы алайын деп тұрсың ба? Ұят емес па? Барып киініп келсейші. Тұрсайшы енді. Бүгіннен бастап біздің үйге жаңа адам қосылды. Келін келді деген сөз жаңа өзгерістер, жаңа ережелер. Келін келген жақсы ғой. Маған келінім ұнайды. Тіпті қуаныштан тойдың өзінде екі рет талқып қалдым. Мен енді келінімді отанды жаудан қорғағандай қорғайтын боламын. Иә, келін алып жатырмыз. Рахмет, рахмет, айтқандарың келсін. Жақсы, жақсы, жақсы. Қалай, қалай? Не құда күтейін деп тұрсың ба? Әлде той жүргізесің ба? Ауыстырып кел бар. Әй, өзің ғой, келін келе жатыр, киін деген. Жұрттың келіндерін осы киіммен қарсы алып жүрген жоқпын ба? Бірінші ананы киіп, бірінші мынаны киіп. Тайлағымның мың қыздың арасынан таңдап алған қызы осы. Қандай болмасын мен қабылдауға дайынмын. Енем маған не үйретті, мен де соны үйретем. Тайлағым мен оның балаларына жақсы ана, жақсы жар болу үшін барынша көмектесем. Шыдаса әрине. Құдай жаным, аман есен жеттіңдер ма? Мен де сағынып қалдым. Қарным аш дейсің ба? Етіңді асып, бауырсағыңды пісіріп қойдым. Иә, жолдан өткенде байқап өтіңдер. Жолдан өткенде келіннің қолынан ұстап өт дейім. Жақсы, күтеміз. Тай жаным. Енді қалай? Қайратаға ұқсайын ба? Ермахан Ибрагим сияқтысың. Бір жола шапан киіп шықпадың ба? Осы саған жау қиын болды ғой тегі. Ойбай, келінің мысығын шығарай мен айтпаш. Сіне жоқ, амиссияға шығатын уақытың болды. Кес, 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 кес. Келінім темасыға кетерде анау аппақ мысығын маған қарауға тапсырған еді. Тіпті қимай-қимай әрең тапсырды. Мен өзімнің қызымда бір анау Атырауда құдалар қойып тапсырмаған шығармын. Айтпақшы қайда жүре ол? Сіне жоқ. Кес, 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 кес. Кес, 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 кес. Сіне жоқ. Кес, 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 кес. Сіне жоқ. Келінен әбден ұят болды. Бір мысыққа ие боламадым ғой. Бұдан кейін ертең немерелерінде маған сені тапсырмайтын шығар. Не болды соншама бір мысыққа бола уайымдап? Ал жоғалса келеді ғой. Кезінде өзің атталап жоғалып кеткенде де келдің ғой. Оның қасында жануар емес пе? Ақылы бар мысық деген. Не болды соншама келіннен қорқып? Келіннен қорқып отырған жоқпын. Мен келінмен арамызды суытқым келмейді.
Әй, мен әкесің орында әке болып отырған адаммын ғой. Сосын бар ғой, не сенікі біреуді қорқыту ба? Ана шалқарыски варианттарыңды қой енді сен бұдан былай. Келін бірінші күн, осыдан бірдеме де келінге ісім сенімен болады. Мен не жынды деп бедім, кетшер бар. Ал, келінің шығар анау, мысығын жоқ табатқан. Мұра екен, осы бір банктың қызметкері сияқты, қиналған кезде өзі деп табады. Алло, Мұра. Ә, келді біздің үндістер. Жүр, алдына шығайық. Мұра, проблема. Құдай, жандарым, келдіңдер ма, келдіңдер ма, бақытты бол, сағынып қалдым ғой. Күнім ау, күнім ау, балапаным ау, балапаным ау, қошақаным жүріп кеткенсің ба? Ой, жаным, жан, жан. Сәлемдер. Қазіргі жастарға рахат, тойдан кейін бәрін тастап, медовый месяц деп тайып отырады. Менің медовыйым кухняда басталған, 30 жыл бол, әлі келе жатыр. Бақытты болыңдар, иә. Темекінің іші шығып тұр ғой. Темек шектің ба? Жо, жаңа таксист қой тартқан. Ай, Майра, не болды темекке сонша әңгіме қылып? Мұның жасында мені білесің бе, екінші рет кадирін жасатқан. Ой, босағада не қылып тұрмын, ішке керек жүріңдер. Иә. Иә. Жолдан шаршап келген шығарсыңдар. Кеше, ой, Индия деген керемет, суға түстік, жақсы демалдық енді. Жыл сайын ашылмен Индияға барып тұрамыз. Айналаның бәрін микроб, антисанитария, бактериялар қаптап жатыр. Холера, чесотка, боткина жұқтырмалы қауіпі болмаса, демалысымыз ойдағыдай өтті. Мен душқа барып қайтайын, қазір келемін. Оо, мына киімін қазақтың тойын ғана емес, өндірлердің де тойын басқара беруге болады ғой. Митхун мына! Тілек айту ортаға шығыңыз! Билеп шығамыз, Митхун мына! Митхун мына, билеп шығамыз, а? Митхун мына! Қайда жүріп өңіз? Митхун мына! Ортаға келіңіз! Билеп, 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 билеп! Құдақ, құдақ! Папа, ең үлкенірек емес пе сізге? Айнан, айнан, айн, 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 Ай! Күштеген, ә, қалаттар? Қайрақ, сен сатып алдың мамаған? Жоқ, оны бүкіл Индияны аралап, Айшыл бізге арнай алды. Бәсе, сен білуші едің ғой маған, матасы қатты қалаттың ұнамайтын. Мен сіне жоқ қыды сел қалғым. Сіне жоқ қайда, пап? Жаңа, жүрген жаңа, қайда кетеді, қандай керемет бұл. Бамбидің ісіп тұр. Жарасып тұр. Сіне жоқ. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Қайда жүріп, сіне жоқ. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Иә? Бізден көрі мысығынды көп сағынған сияқтысың ғой. Жүр ғой, қайда бірат дейсің. Бар адында шайыңды ғой. Мұна шайдың ісіне деген керемет, а? Арнайы сіздерге базарлық қалдық. Шыркінай шай деп баяғы біздің кезіміздегі шайларды айтшеш. Иісі мүңкіп тұратын еді ғой, мұнлар не қазына шарлап кеткен. Жоқ, Айсыл, өзім-өзім ашам. Сендер қонақсыңдар ма? Жүй, алкөлін. Өйім, сенің есің дұрыс па? Мұнау күшік қой. Бар, мысықты алып көл. Өй, жүке болмайды, мысықты бере салыңыз мұне. Өй, жүке, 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 жүке қойыңыз ол. Ақшасына да бұса тауып көл. Қанша ақша берес? Керемет демалыс болды. Адам деген көп, күн деген ыстық, суға түстік па, тауға шықтық. Ой, пілге міндік, мопедке мініп, ары бері ғой. Ой, басым, басым. Басым шығып бар жатыр. Не болды басым? Білмеймін ғой. Мынаған көкше араласпады ма екен? Араласқан? Көкше денсаулыққа пайдалы емес па? Қан тамырлар кеңейтеді. Жүйке жүйені қалыпқа келтіреді. Артық салмақ тастауға көмектеседі.
Егер сізде давление төмен болмаса. Сексеннен түсіп кетті. Істейміз енді. Сомал дәрігерінен сұрай енді маған. Не істеу керек екен? Жат демалсын біраз. Сосын тұрған соң қызыл шай бір. Шығатырайық, жүр. Жүр, шығайық. Ой, бұрма, елімізді бір талантқа азайтып тастағаны Майра. Сенің актерлық шеберіңде бар ғой, Майра? Мін жоқ. Тіпті өзім сеніп қалдым. Тоқал алсам ба деп жүрмін. Бұл өзіме өлейін деп атсам да, ешкімді менімен шаруасы жоқ. Сені шынымен алып жатсың ба? А? Бар, тоқал іздей берсең болады. Сенен басқа ешкім керек жоқ маған, Майра. Мен ана... Мысықты іздеп жүрмін. Қайда? Кес. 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 Енді... Ай, Майрамай. Сәлем, мама, қалайсыздар? Бармай жатып, қайтып келейін деп жатсың ба? Нағызландым жатсың? Жоқ, мама, қайтайын деп жатқан жоқ мұл. Қорпаңызшы, Индиядан аман есен келгенімізді айтайын деп жатқаным ғой. Адамды шошытып, келгеннен кейін айтуға болатын еді ғой. Біздің қашан баратымызды бір ұғдай білсін, уайымдамасын деген. Маған аман жүрсіңдер болды. Қайта айтасыңдай берме, ұят болады. Жарет, мама, жақсы. Мама, шай келін. Ойбай, французский сервизімнің кружкасы ғой, 36 мың қалған кезінде. Өз-өзімді әрең ұстап теріме симатик шаққаштадың дұрыншығын болғасын. Құрсын шенді, ұят болар. Жарайды, несі бе ғой, әдес деген жоқсын ғой, әдес. Жинап ал енді, жинай сал. Жоқ, қызым, өзім ашам. Әрі бама, бара бір ғой. Жарайды, папа. Жүгі, бүгіл қаланы аралап бар ғой, ұқсайды мысық табалмадың, как ана ес жүгі? Мора, сен не той табамайсың, не мысық табамайсың, сен барыңнан жоғын. Кемген айтам мен, мысығын зағырдан қарайып кетедім айтам ба? Сонда мұны қара болғандықтан ала алмай тұрсы ба? Е? Бұл расы дискриминация жүге. Толерант айсқайды? Келінің мысығы сене жоқ. Мұнадан қандай сене жоқ көріп тұрсың? Жүге, жаз ғой қандай сене жоқ. Жүге, қатя ақшасын берсеңші. Жүге. Жүге. Жоқ, келді ғой. Келді, я жатыр. Білмейін, демалдық дейма өздері. Я, ұнаса болар өздерінің. Жоқ, кетем деп айтқан жоқ жынды ма? Бірінен өртеніп атыр ма? Тұра тұрш, мен қаз саған звандайым. Ей! Ай! Ай, ойбай, өртендік! Сонда, папа! Ойбай, бөшер. Бүгінге сабырлы болғаным жетер. Болды. Әй! Келін! Әй, сен осы не ойлап жүрсің? А? Мұны үйді тіптен өртеп жіберерсің. Мен қарамасам тіптен күлін көк құшырайын деп тұрсың ғой. Әй, бір емес, екі емес, неше рет тасқалақтауға болады, а? Бізде елім болғанбыз. Ешқандай қасақ жасаған жоқпыз. Сонда да енемізге жақпайтынбыз. Француз киімді сындырдың, 36 мыңға алған адамды ауырттың, үйді өртедің. Не қалды енді сен істемеген бұл үйде? Не қалды? Айтшы! Айт, не қалды? Оу, апам келді! Қалайсыз? Кішкен тайтайдағым! Ой, жаным!
енем үйге айтпай келеді. Сондықтан көрінген жерге ескі халатыма орамалдарымды тығып қоям. Қалай жеттің қыз апа? Жақсы жеттім құлыным. Әбден сағынып қалыппын ғой өзіңді құлыным сол. Сәлеметсіз апа. Қалай амансың жеттіңіз ба? Жеттік. О, құлыным, әппағым менің әппағым. Е, торғайым солай. Неге шалқарда келіндер сәлемді деп салады? Енді Шымкентке келін болып түскелі сәлем салуды былай үйрендік. Келген кезде көп нәрсені білмейтін, үйреттік қой ақыры. Айсын жан, қарағыма қызыма барсайш. Апам жолдан шаршап келді ғой, шайыңды қоя бер. Құдай жан. Жүріңіз апа. Келгеніңіз қандай жақсы болды, күтіп сізді. Снежок қайда жүрген өзі? Тамағын ішпепті ғой. Кішкентай ғана бота ханымсың. Әй, неғып жүдеп кеткенсің, а? Әдем мыналар тамақ бермей ме? Жоқ апа, осы демалыста 4 кіл қосалдым. Ой, 4 келі. Әй, ауылға келгенде 14-15 келі қосатынсың. 4 келі деген салмақ пекен құдай. Апа, бұлар кеткелі мен де уайымдап, ойым осы екеуінде бол. Келін екеуін қалайсыңдар? Татусыңдар ма? Ойбай, апа, о не дегеніңіз? Не көрінді маған Айсұлу мен ұрсым? Айсұлу қызым ғой менің. Тіл көзім тасқа апа, бізде ұрыс керіс деген жоқ. Ұмытпа, өзің де келін болғансың. Жаным, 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 жаным. Әй, Айсұлу. Не істеп отырсың, бір шай дайын дабай, апаң құты қалды ғой. Мам, бәрі дайын. Шақырмайсың, мен не істеп отырсың. Бар! Папа, шайға жүріңіз. Е? Келінің папа дегені бір түрлі ыңғайсыздау екен. Үйренісіпегенен кейін. Бұты, бұты, бұты қан. Алтыным менің. Сұңқарым менің. Әже, бұты қан, жүріңіздер шешеміз. Е, ойбай. Әркімнің өз келіні құйсын шайды. Өзім құям. Қанша ене болған мен апам келген кезде мен де келінмін ғой. Кеселерін бе кел. О, таба. Кеше ғана келін едің. Бүгін ене болдың. Енді мені түсінетін шығарсың. Жоқ, жоқ. Тұра бер, мен өзім ашам. Атасы есік ашат. Енесі шай құят. Менің де келін болғым көп кетті ғой. О, көрші, амансыз ба? Аманбыз, көрші, өздерің қалайсыңдар. Жақсы. Біздің сіне жоқ, сіздердің үйде жүр екен ғой. Иә, күні бой біздің аулада ойнады. Қазір мен келе жатқан біліп артымнан жүгіріп келді. Бұл мысықта біледі кімнің үйіне баратынын. Қаңғы басай, күні кешке шейін іздеп жүрмін. Майра қайда? Майра үйде, қыр-қыр. Қаңғы басай, мен сонша іздеп жүрмін бұны. Сәлеметсіздер ме? Қош келдіңіз апа. Сіздің келгеніңізді естіп амандасайын деп келдім. Ой, рахмет. Немерелеріңіз келіп қуанып жатқан шығарсыз. Рахмет, айналайын. Мақтап жүреді екесің. Астың үстіне келдің. Иә, рахмет, апа. Сәлеметсің бе? Бісмілла. Үндінің тағамағы дейді. Осы үйдің үлкені сенсің ғой, Жомарт. Баста? Е? Өте дәмді екен, иә.
Алсаңыздаршы. Ағаңыз салып берейін. Енді жаман ене жақсы келінді жұңғылат дейді. Мынау келінді келгеннен кейін оны төпелей бермей, анау мынау кемшіліктерінің барлығын жіпке тізе бермей, жақсысын асырып, жаманын жасырып, жақсы ене деген өз тәрбиелеп алады. Сонда ғана жақсы келін шығады. Енді бәріміздің де түскен кезде білмейтін анау мынау қателіктеріміз болды ғой. Құдайға шүкір енелеріміз соның барлығын тәрбиелеп, енді солардың арқасы ғой, жақсы ене болып шықтық. Негізі жаңадан келген келінге жақсы ене болу ол оңай шаруа емес, ол үлкен жұмыс. Ай, есікті біреу ашсаңдаршы. Ой, сәлем, Мұрат. Сәлем, не ғой? Жүгі үйе ма? Папам үйе? Не ғой? Мені сұрайтын болса келмеді деп айт жарай ма? Ай, жақсы, сау ол.